Ливияның Бенгази, Триполи қалаларындағы үкмет әскері мен радикалды топтардың арасындағы қақтығыстан зәрезап болған 250 мың тұрғын өзге елге қашты. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымы хабарлап отыр. Ел астанасы Триполиді жаулап алған радикалды топ қаланы толығымен өз бақылауына алған. Сонымен қатар Бенгази қаласында да қарулы қақтығыстар тиылар емес. Аймақтағы қанды қырғыннан кейін өзге мемлекеттер өз азаматтарын бұл елден шығарып алу шараларын әлі де жалғастырып жатыр.